Даумет больницасында жатқанымда түс көріппін. Түсімде Мұхаммед Салахты көріппін. Сондай бір шатыр, енді ол дүниенің шатыры емес, өте үлкен. Кіріп құшақтастым, баяғы 37 жасында мүфти болған сондай сақал шашы қап-қара, қазір артық еті жоқ. Бұл асып кетті ғой, сақал шашы қара екен ғой деп қоямын. Әбжаппар, Әбсаттар қандай, Әбдіғаппар қандай, айтқаныңызды қыбатыр ма дейді. Айтқаныңызды қыбатыр, бәрі жақсы. Мұхаммед Садық аға, мен сізді шақырамадым. Тәңір білген өсті, өсті. Десем, сіз қымызды, қымыранды жақсы көретініңіз ғой. Сізге тапсаң қып қойғанмын. Жүріңіз десем, жоқ Әбжаппар, мен сенден есепсіз разымын. Сенің маған қан қызметтің есебі жоқ. Мен барамаймын. Сен қайт деді. Есік тұр, есікте екеуміз көрісіп тұрмыз, есіктің арғы бетінде ол, бергі бетінде менмін. Бұл дүние қасыры емес ол. Тұрсам, аяғым операция қылған жер сыза батыр, Мұхаммед Садық көп дұға қылдым. Мен Мұхаммед Садықтың жәрдемшісі болған емеспін. Мұхаммед Садық Орта Азия Қазақстанның мүфтиіне бір ай уақытынша мүфти болды. Сол уақытынша мүфти болғанда ол адамға оққағар керек болды. Сонда әрбір қала менің жігітім болады, менің жігітім болады дегенде КГБ, Өзбекстанның КГБ-сі жігіттеріңді жиыңдар да, сын қылыңдар, сол сында кім өтесе болсын деді. Мен оған қатысқым жоқ, бірақ әскерде болған балалар қоймады, сіз қатыссаңызшы деді. Алла тағала сол Орта Азияда Алла тағала Мұхаммед Садыққа оққағар болуды маған нәсіп қылды. Өзбектің де, тәжіктің де, қырғыздың да менімен деген жігіттері тура келмеді. Бірақ салмағым 151 жарым кіло. Үстімде түйежін шекпен, басымда қазақы тымақ. Сонда бір неде көлеңіме ғой, құшақтап тұрып, Әбжаппар бауырым, сен менің қияметтік бауырымсың. Денені берген Құдай саған жүректі берген екен. Менің отбасым саған 24 сағат ашық деді. Алдыңда соның себебінен Әбдімітәттер отыр, Сансызбайлар, Өзбекстанның барлық жерін маған ашық болған. Жаңа айтқандай 100-100 деп қазақтың балдарын Өзбекстанға, Тәжікстанға барып оқытуға Алла мені қадырып қойды сол кезде. Сонымен көңілімде көп арман жүретін еді. Осы жерде Мұхаммед Садыққа бұл Орта Азия Қазақстанның ақырғы мүфти еді. Және ондай ғалым шыққан жоқ әлі. Менің Қазақстанымнан, менің жұртымнан да Мұхаммед Садықтан мықты ғалымдар шықсын деген сондай бір жақсы арманда, жақсы ниетте осы Мұхаммед Садықтың атына осыны беріп отқаным сол. Және мүфти хазірет хабарласып 23-ші июньде Орта Азия Қазақстан бойынша конференция болады. Соны қайырды қыламыз деді. Мен Әбдіғаппарға үлкен шатыр қыватырмын, сол көзде бітеді, сода қылайық дедік. Әбдіғаппардың сол жыласы және бауырларымыздың бәріне ас сол 23-ші үйінде Орта Азия Қазақстан бойынша беріледі Құдай қаласа. Бұл енді мынау жаңа тұра батырмын, бұл аспабы Құдай ма деп. Бірден көрдіңіздер, бауырларымыздың бәрі кетіп қалды, ең ақыры Убайда кетіп қалды, бұл біз үшін өте үлкен бір қайғы қасірет болды. Бірақ біз Алла тағаланың не бергеніне разымыз. Не бергеніне разымыз. Көздер жылайды, жүректер езіледі. Бірақ тіл инна лиллахи ва инна илайхи раджиун деп дұға қылады. Әлхамдулилла. Мынау бұнерде сөз көп адамға бере алмадық, уақыт аз, намаз болып қалды. Менің ергеш деген жерім бар. Тұрсыншы, ергеш бар ма жоқ па? Ергеш. Мынау қазақтың нағыз азаматы. Осы медресеге барлық адамдар қарсы болғанда, осы медресенің сызбасының бәрін сызған осы адам. Жаңа Балтабай ағаға да барлық ыстық батқан адам осы адам. Алла тағала өміріңізді ұзақ, ырысыңызды кең, мерейіңізді биік қысын. Иншалла, хаж нәсіп қылатын болса, бірге хажға баруды Алла нәсіп қылған болсын. Бәріңізге рахмет, бәріңізге рахмет, машалла. Мен үшінші айт күні қылғанымды, осы жерде бір ас беремін дегенімді, көп адам неге бірде бермейсің деді. Бірі екі секунды халқымның өзіне бердім де, үшінші күні әлхамдулилла сіздерді шақырдым. Келгендеріңізге рахмет.
الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبلي لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعد السيارة إن كنتم فاعلين ربم سنين رحمتين أمت قلب بزن شهر قدمزغا لبايد تجمع ملو قنقطار مزن قدم لنا حسنات تربر إلدرنية بركة تربر وطاسنا هدايات بر وطندر مزن رحمتين أو тірлерімізге қайылы ақибет беріп, осы бізге жәрдем берген барлық мұсылмандардың екі дүние жүздерін жарық қыл. Раббым, Қазақстанымыздан, біздің отбасыларымыздан, Мұхаммед Садықтан да мықты-мықты ғалымдар шығуын, теңдессіз қарлар шығуын нәсіп қылдырған. Егеменді еліміздің еңсесін биік қыл. Егеменді еліміздің еңсесін иманы мен ынтымақпен биік қыл, Раббына Карим. Халқымыздың көк туын қияметке шейін желбіреді. Аллахума салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. Аллахума барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад. О Раббана Карим. Сарыағаш оқу орнын қияметке шейін әлемге белгілі оқу орындардың бірегей қылдыр. Жылда мыңдаған ғалымдар, мыңдаған хафиздер әлемге танымал тұлғалар шығатын ең қайырлы мекеннің қайырлысы қыл. Осы Сарыағаш оқу орнына Раббым
қанша-қанша мұсылмандар жәрдем беріп жатыр. Жәрдем бергендерге жәрдем бер, қуаттағандарды қуатта, тосқынды қабатқан, қымақшы болғандарды жермен жексен қыл. Тосқынды қабатқан, қымақшы болғандарды жермен жексен қыл. Тосқынды қабатқан, қымақшы болғандарды жермен жексен қыл. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Аллаһу акбар.